Ұстаздық етпес жолықпас үйретуден балаға деп Абай атамыз айтқан болатын. Шынымен де, ұстаздар бізге тәлім-тәрбие береді, оқытады. Және олар болашақ жастарды ғана емес, болашақ қоғамды да қалыптастырады. Данышпан да, дана да оқып сенен, атақ даңқын асырды бар әлемнен. Ұстаз деген аяулы асыл жанды, жақсы көрем, арнаймын жақсы жырды. Бүгінгі ұстаздар мерекесімен барша ұстаздарды шын жүректен құттықтаймыз. Ұстаздар, қандай ғажап халықсыздар, шәкіртке нұр сыйлаған алыпсыздар. Жан біткен жанарыма нұр сыйлаған, күндей болып күлімдеген халықсыздар. Зауытта болсаң күнбе күн көрінер еді табысың. Дәрігер болсаң төлеймін сырқаулы жанның бағышын. Ал сенің еңбек жемісің өзгеше тіпті басқадан, оны өзің арнап ел үшін осынау жүрген жақсы адам. Ұрпақ тәрбиелеу жолындағы толымды еңбектеріңізге шын жүректен алғыс айта отыра, сіздерді ұстаздар мерекесімен құттықтаймыз. Және де сіздердің отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілейміз. Құрметті ұстаздар, оқушыларыңыздың құрметі мен махаббатына бөленіңіздер. Жұмыстарыңызға деген ынталарыңыз арта берсін. Мерекелеріңіз бен мерейлеріңіз